Қыздар, сіздерге бүгін фармаси компаниясы туралы айтатын боламын. Фармаси компаниясы түрік мемлекетінің компаниясы. Компанияның негізін қалаушы Джевдет Туна 1950 жылдан бастап бұл компания дүниеге келген. Қазіргі таңда 70 жылдық тарихы бар. 2004 жылы фармаси бренд болып қалыптасады. 2010 жылдан бастап компания тікелей сату әдісіне көшеді. Компания қазіргі таңда 125 мемлекетте өз саудасын жасайды. Соның 100-інде яғни дәстүрлі бизнес болса, 25-інде тармақты маркетинг әдісімен. Тармақты маркетинг әдісімен бізге де келіп жетті. Өте керемет компания. Классикалық маркетингпен жұмыс жасайды. Компанияның өзінің 6 заводы бар Стамбул қаласында. Біздің Қазақстанда бірінші представитель Қожалин Бауыржан барып көріп келді, таңғалып келді. Қазіргі таңда Қазақстанда бар болғаны 4 директор. Компаниядан тегін саяхат, жылына 4 рет. Сонымен қатар компаниядан 11 түрлі табыс көзі бар. Ең бастысы бірінші моментальный доход дейміз ғой. Бақандай 30-50% жеңілдік барлық товарларына. Және де кез келген премияны сіз бар болғаны 50 балл жасап отырып ала аласыз. 50 балл 16.500 теңге көлемінде шығады. Яғни бизнес бастау сізге бар болғаны 16.500 теңге. Ал алатын сыйлығыңыз новичок ретінде 18.000 теңгенің сыйлығын сізге компания бере алады. Командамызға қосылыңыздар, Қазақстанды бірге дамытайық. Қазақстанда бар болғаны 4 директор. Қазақстанның Алматы, Түркістан, Нұр-Сұлтан қалаларында ғана офистар бар. Аталмаған қалаларда өзіңіз офис ашып, лидер болу мүмкіндігіңіз бар. Фармаси компаниясы Қазақстанға енді келіп жатыр. Тағы бір рет қайталап өтем. Сізде үлкен мүмкіндік. Қырғызстан, Қазақстан, Белоруссия, Ресей мемлекеттерінен біз өз командамызға партнерлар шақыра аламыз. Сондықтан Қазақстанда дамытайық фармасиді.